Коронавирус шоқтырып, аурухананың жансақтау бөліміне түскен Мейрамбек Беспаев палатаға шығарылды. Дәргерлердің сөзінше, әншінің бүгінгі жағдайы жақсарып келеді. Оның науқастанып қалғаны жайлы Музарт тобының әншісі Сәкен Майғазиев әлеуметтік желіде жазған болатын. Қазіргі жағдайда жағдайы орташа қалыпта, ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ өміріне. Бүгін Алматы қаласының бас инфекционистің келісімі бойынша Беспаев Мейрамбекті жаңадан ашылған COVID пациенттерді емдейтін жаңадан ашылған ауруханаға модульдік ауыстырамыз. Ал осыдан бірер күн ақын қоғам қайраткері Олжас Сүлейменов пен оның жұбайы коронавирусқа шалдыққаны туралы хабар тараған еді. Бүгінде танымал жұптың денсаулығы жақсарған, үй жағдайында ем қабылдауда. Айта кетейін, аурудың адам таңдамайтынын, эпидахуалдың нашарлап жатқанын дәрігерлер барынша ескертіп жатыр. Сондықтан сақтық шараларын сақтағандарыңыз жөн. 90 айының аяғынан бастап қаңтар айында коронавирус жұқтырған науқастардың саны көбеюде күнделікті. Сондықтан да ол мүмкін мынау мерекелік күндерге байланысты адамдар бір-бірімен қарым-қатынас күшейіп кетті, бір-біріне қонақ болып кетті. Сондықтан барлық біле отырып осы эпид жағдайдың нашар екен барлық адамдардан сұраймыз. Маскаңызды тағып көпшілік жерде мүмкіндік болса, үлкен кісілерді үйден шықпай, үй жағдайында карантинді сақтауды өтінеміз, сұраймыз.